Кыргызстанның оңтүстігіндегі Жалал-Абад қаласының тұрғындары алдағы көктем мезгіліне алаңдаулы. Себебі Кугарт өзені арнасынан таситын уақыт таяп қалды. Ал оның айналасын әлі күнге толық бекітпеген. Былтыр ағыстың қатты болып, бөгеттердің бірі қирап қалған еді. Енді су қоймасына жақын орналасқан 600 үйге су астында қалу қаупі төніп тұр. Кыргызстанның оңтүстігіндегі Жалал-Абад қаласы қауіпті аймақта орналасқан елді мекендердің бірі. Табиғи апат су тасқыны бұл аймақ үшін таңсық емес. Көкте мезгілінде жақын маңдағы қалаларда қар еріп, көптеген өзендердің деңгейі шамадан тыс артып кетеді. Оның бірі Жалал-Абадтан ағып өтетін Кугарт өзені. Өткен жылы жауын салдарынан ағыстың жылдамдығы күшейіп, ауылды су тасқынынан қорғап тұрған дамбы қирап қалған еді. Біздің қорқынышымыз әсіресе кешкі мезгілде үдейе түседі. Себебі өзеннің жағасы бекітілмеген. Қирап қалған бөгеттің орнына тас қойып қойды. Оны мықтап жабу керек. Әйтпесе қатты ағыс жағаны шайып кетуі мүмкін. Күн сайын бұл жерден кемінде 30 шақты көлікпен қиыршық тасалады. Қазуды тоқтатар емес. Қажетті шараларды тездетіп қабылдау керек. Бұл жұмыстарды билік өкілдері немесе құтқарушылар емес, кәсіпкерлер істеп жатыр. Өзеннің арнасындағы қиыршық және шағын тастарды түрлі құрылыс жұмыстарына қолдану үшін тасымалдап әлек. Бірақ бұның бәрі геодезия саласы қызметкерлердің рұқсатынсыз жүзеге асып отыр. Тіпті қазір қарап тұрсаң, өзеннің арнасы да өзгерген. Ал көктемде судың қалай құбылатыны әлі белгісіз. Жалпы Кугарттың екі жағасы әртүрлі аумақтық әкімшілік құрылымдарға жатады. Бірі Созақ ауданына, екіншісі Жалал-Абад қаласына. Сол жағалау бекітілген, ал оңтүстігінде бөгет жоқ. Бекемде таштарды алып келіп бекітмейінше бұл мәселе шешілмейді. Бұл жобаны жүзеге асыру үшін алдымен дамбыны мықтап бекіту керек. Ұсақ тастарды әкелу керек. Басқаша бұл тапсырманы орындау мүмкін емес. Билік өкілдерінің көмегімен жасалған бұл 10-шы дамбы. Мықтап бекітсек алапат апаттың алдын аламыз. Қаланы қорғау үшін ұзындығы 250 шақырым болатын бөгет соғу керек. Яғни қорғаныс құрылысына 25 миллион сом қажет. Бұл дегеніміз 360 мың доллар. Жергілікті бюджетте мұндай қаражат болмағандықтан қала билігі мемлекеттік қазынадан сұрауға мәжбүр. Жалал-Абад қаласына бөгет салу үшін қаржы бөлі ұсынысын ел үкіметі қарастырады. Ал ол 2020 жылға дейін деп белгіленген. Құтқарушылардың айтуынша жыл сайын елде болатын 100-ден астам табиғи апаттың жартысы осы Жалал-Абад облысында тіркеледі. Мерлан Алтынбек, Бақыт Чермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстаннан.